Бізде келесі сабағымыз жану үдерісі деп аталады. Жалпы жану процесі дегеніміз бұл заттардың оттегімен әрекеттесіп, жарық пен жылу бөлу процесін айтамыз. Қарапайым мысал ретінде біздер кәдімгі сіріңке, яғни спичканың тұтануын айтсақ болады. Сіріңке жанғанда жылуды жалын күйінде бөледі. Айналамызда жанып, жылу беретін заттар көп. Біз оларды отындар деп атаймыз. Барлық затты отынға жатқыза беруге болмайды. Яғни кейбір заттар бізде жанбайтын заттар да бар. Отын ретінде көмірсутектер ауада жанып, көміршыл газы мен су буын бөледі. Кейбір металдар мен бейметалдар ауадағы оттекпен әрекеттесіп, металл және бейметалл оксидтерін түзеді. Мысалы, көміртек ауада жанып, бұл көміршыл газын бөледі. Бізде 7-ші сыныпта реакция теңдеуін жазбаймыз, сондықтан осылай сөз түрінде беріледі бізге. Көміртек плюс оттек, сол кезде бізде түзіледі көміртек диоксиді. Және темір ұнтағын оттекте жақсақ, ол бізде темір оксидін түзеді. Яғни темір плюс оттек, сонда бізде түзеді екен темір оксиді. Яғни оттекпен әрекеттескенде түзілетін заттар бізде оксидтер деп аталады екен. Мына суретте темір ұнтағын жануы көрсетілген. Барлық заттарды жанатын және жанбайтын деп екіге бөлсек болады. Мысалы, сіріңкені қағаз бен цементке жақындатсақ, қағаз тұтанып жанады, цемент жанбайды. Сондықтан біз қағазды жанғыш затқа жатқызамыз, ал цементті жанбайтын затқа жатқызамыз. Жақсы жанатын заттарды біз отын ретінде қолданамыз. Адамдар күнделікті өмірде отынның көптеген түрін, яғни көмір, ағаш көмірі, жанармай, табиғи газ, тағы басқа заттарды қолданады бізде отын ретінде. Көмір, бензин, сұйытылған мұнай газы, тағы басқа заттар бізде жанғыш заттарға жататына суреттерден қарасақ болады. Енді заттардың қандай жағдайларда жанатынын қарастырайық. Ол үшін біз майшамды біраз уақыт жағып, кейін үстін стаканмен жауып қойсақ, майшам жануын тоқтатады. Бұл майшамның, яғни ауа болғанда, яғни оттек болғанда еркін жанатынын білдіреді. Сондықтан ауаның, яғни ауаның ішіндегі оттек газының болуы бізде жану үшін қажетті шарт. Үйде табиғи газды қолданып, ас даярлайтын жерде жанған сіріңкені алыс ұстау қажет. Өйткені табиғи газ бізде өте жылдам тұтанады. Сол сияқты жанармай құю бекеттерінде темекі шекпеңіз деген белгілерді жиі байқайсыз. Бұл жанармайдың тез тұтанатын отын екенін аңғартады. Табиғи газ бен жанармайдың отқа тез тұтануы олардың тұтану температураларының төмен екендігін көрсетеді. Енді осындай бекіту тапсырмалары берілген. Асықпай скриншот жасап, осы тапсырмаларды орындаңыздар.